Бокс Алматы облысында соңғы жылдар жүзінде қарқынды дамып келе жатқан спорттың бірі. Жетісулық өренде республикалық халықаралық дәрежедегі талай аламанда жүлде салып жүр. Бұл ретте әрине бапкерлердің сіңірген еңбегі зор. Өңіріміздегі бокстың дамуына сүбелі үлес қосқан маманның бірі деп Тұрарбек Омаровты айтуға болады. Ғұмырының 40 жылдан астам уақытын осы спортқа арнаған жаттықтырушы қазір тек елдегі боксшылардың шеберлігін шыңдауда. Білікті бапкер кенді қаладағы бокс мектебінің негізін қалады. Сол жерде көптеген шәкірт тәрбиеледі. Қанша жыл осы 2000 жылдан бері текелде істеп жатырмын, бәрі біледі, халық біледі, спортсүйер қауымның бәрі біледі. Сол маған бір өзіме бір кішкене қиыншылық болып жүргенде жаңғыздық сосында бір оқушым болды, Тәжібаев Нұрлан деген. Ол жаңғыз адам, екеуміз болып қалдықтан мен іздеу үстінде болдым, көмек іздеу. Сол үстінен өзім бір Талдықорғанда бір жарыстарға барып жүргенде бір өзі өте өзіме бір жақсы ұнайтын жігіт болған. Ол Туғанбек Сұлтан деген. Осы біздің Қоғалының спорт школының тренері. Сол келіп жүргенде сол Сұлтанды өзіме қарай тарттым, текелге қарай. Тұрабек Омаровпен кездесіп, сөйлесіп, сол кезден бастап сол Тұрабек Омаров мені шақырды. Енді бұл кісі үлкен адам, бір талай спорт шеберлері дайындады. Осы кісі кел бізге текелі кел, жұмысқа кір, бізге балаларды бірге тәрбиелейік, өзің жақсы балаларым бар. Өзінің қолының алдына 4 баланды берге өзімен ауысып келді. Оларды жақсы, жаман нәтиже көрсетеді, жақсы нәтиже көрсетті. Бәрі соны университетке одан кейін түсті, қазір оқып отыр, кеулері бітіріп, енді арғайдан нетіп отыр. Енді Тұрабек Омаровқа үлкен рахметімді айтамын. Ол кісіден енді көп нәрсені ол кісіден үйрендік. Талай көп нәрсені білмедік, ол кісі үйретті. Енді 2013 жылдан бастап осы Текел қаласында жұмыс атқарып отырмын. Сұлтан Туғанбеков елімізге еңбек сіңірген жаттықтырушының үмітін ақтай алды. Тұрабек Омарұлының қолдауымен, ақыл кеңесімен бапкерліктегі шеберлігі шыңдалды. Сұлтан осындағы әріптесі Нұрлан Тәжібаевпен бірлесіп, Дарын Құлжабаев, Темірлан Ахметов сынды чемпион балаларды баулады. Балаларым жаман емес. Бір жарым, екі жылдың ішінде балаларым жақсы нәтиже көрсетті. Ол біреуі енді Құлжабаев Дарын. Осы төрт түркі Алматы облысының чемпионы болды. Екі жарым жылдың ішінде. Қазақстан үш Қазақстанға қатысты. Аймақ Қазақстанның финалисті болды. Қазір осы жақын арада Кубок Сафинның Петропавловскада өткен республика турнирінен төрт бой өткізіп, төрт бойында жеңіп, чемпион болып. Қазір енді ол кісі шәкіртімді енді Талдықорған спорт мектебіне, дарынды спорт мектебіне өткіздік. Аға жаттықтырушы Тұрлыбек Серікбайға өткіздім ол кісіні. Енді өзіміз енді ол кісілерді ішкен жарыстарда көбірек, енді бюджет жағынан да ішкен, иә, сол үшін. Одан кейін де қазір жақсы балаларым бар осы жерде. Үміт ететін балаларым бар, Қабидолда Айбек бар, Қорахов Алан деген бар. Текелі ғана емес, жалпы облыс бапкерлері Темірлан Ахметовтің жолына үлкен үмітпен қарайды. Тегін емес. Жасөспірім бірнеше жылдың ішінде ақ таңғаларлық нәтижеге қол жеткізді. Ол аймақтық біріншілікпен Бақытжан Ертаев кубогіне арналған аламандарда топ жарды. Боксқа келгеніме 7 жыл болды. Алғашқы бапкерім Тәжібаев Нұрлан. Сол кісіде ең алғаш рет сол кісіден үйрендім боксты. Тәжірибе жинап бокстың мектебін үйреніп, сол кісіден үйрендім. Сосын екінші бапкерім Туғанбеков Сұлтан, ол кісі де мен дайындайды. Тәжібаев Нұрлан жоқ кезде, басқа балалармен жарысқа кеткен кезде, сол кісі мен жарысқа да апарады, дайындайды, мектебін қойып нет. Осылай осы кісілердің арқасында бүгін осы жарыс өтті. Ертаев республикалық турнир. Сол жарыста бірінші орын алдым осы кісілердің арқасында. Әкем тренер бокстан, оның техникасы жақсы, ол арқылы біз елімізді көтеріп, туымызды көтереміз. Үлкен Бекзат Саттарханов, көп боксерлар, чемпиондар боламыз. Бекзат Саттарханов сияқты чемпион боламыз. Сол үшін маңыз болды. Айналысқанда қанша болды? Қандай нәтижелер бар? Айналысқанда 5 жыл болды. Республикалық турнирға бардым. Көп жарыстарға, 19 жарысқа бардым. Оның ішінде бірінші орын, біреуі екінші орын.
Мында Тұрарбек Омарұлының ізін жалыған тағы бір білікті бапкер Нұрлан Тәжібаев. Нұрланның қос шәкірті Айбек пен Абылайдың есімі еліміздегі бокс сүйер қауымға жақсы таныс. Текелілік таланттар жасөспірімдер мен жастар арасындағы ең жоғары деңгейлі жарыстың барлығынан жүлделі қайтты. Мәселен, Айбек Досановтың шеберлігіне бокстан Қазақстан Республикасы ұлттық құрамасының бас бапкері Ғалымбек Кенжебаевтың өзі тәнті болыпты. Ғалым Кенжебаев ағамыз жақсы ойнаған бойларды көріп, жақсы өнер көрсеткендерді көріп, Қазақстан құрама командасының қатарына қосты. Енді сол жаңалықты мен жарыстан үйге келген кезде ғана естідім. Қазақстан құрама командасына кіргенді естігенімде мен өте қуанышты болдым. Енді ұлттық құрама қатарына кіруге ойлаймын, енді бәрі спортсменнің арманы ұлттық құрамада ұлттық аға бапкерлермен Қазақстан құрама командасының атағын көтеріп, сол Қазақстан құрама командасының болуын өзі бір мәртебе деп есептеймін өзім. С первого раза, что бросилось в глаза, мальчик был исполнительный. Ең бірінші көзге түскені, бұл бала өзінің тәртібімен, тиянақтылығымен дараланатын. Қандай жаттығымен айналысса да ұқыпты жасайды. Ешқашан кешікпейтін. Себепсіз жаттығулардан қалып көрген жоқ. Келмейтін болса да міндетті түрде ескертетін. Бірлесіп жаттыға бастағанда бұл баладан бірдеңе шығары байқала бастады. Алайда өзім енді бапкерлікке келген жас маман болған соң, Айбек чемпион болады деп кесіп айту мүмкін емес еді. Жетісу өңірінде де болашағынан зор үміт күттіретін боксшылар барын дәлелдеген тағы бір талант Жанболат Ғалымов. Өзі бақ сынаған 80 келіде республика бойынша бірнеше жыл бойы қарсылас шақ келтірмеген өрен. Дәлірек айтсақ, Жанбо ел біріншілігін қатарынан үш рет ұтыпты. Жанболатты бапкерлері мен командаластары міне осылай атайды екен. Со бірінші күннен бастап еңбекқорлығын байқадым. Алдына қойған мақсатына жете білетін бала болып көрінді. Содан бастап жұмыс істей бастадық. Енді бұл ең бірінші Қазақ жарыс турнирларға бардық, біраз турнирларға. Бір-екі турнирде енді онсыз болмайды. Үлкен салмақ үлкен болғаннан кейін өзінен жасы үлкен балалармен боксасуға тура келді. Енді ұтылды. Содан ұтылған сайын алдына мақсат қоя бастады, келесісін ұту керекпін деп. Басында енді маған бокстасу ұнайды, бірақ күн жүгірте, өзім спорт қаласа икемім болмады, жүгірте, жаттығулар жасатады, бәрін қолымнан келмейді, істегім келмейді, аджиманиядан да өзім істей алмайтын бірлетсе. Қолым икемі келмеді спортқа, турникке тартыла алмаймын, ештеңке істей алмадым да. Содан кішкене қиналып, неттім. Бірақ үйде әкем бар деп қадағалап қарап отырған арқасында ақырындап бәрі қолдан келе бастады. Содан қолдан келе бастағаннан кейін боксқа желанием да ашылды. Ары қарай жарыстарға барып чемпион бола бастадым. Алматы облысының боксы жайлы сөз қозғағанда қыздарды еш айналып кетуге болмайды. Жетісулық арулардың нәтижесі де жігіттеріктен еш кем емес. Жерлестеріміз ел құрамасының жасөспірімдер мен жастар ересектер командасында өз орындары бар. Мәселен, Баян Ақбаева, Әнел Құдайберген сынды бұрымды боксшылар Қазақстанның намысын халықаралық жарыстарда абыроймен қорғап жүр. Әнел Құдайберген қазір бокстан Қазақстан Республикасы ұлттық құрамасында алғашқы орындарда тұр. Қазақстан екі дүркін чемпионы, Азияның призері менен бокстасу қорқынышты емес пе? Мен аяған сияқты, енді қорқынышты емес. Әнелден асып кету үшін не істеу керек? Әнелге асып кету үшін аянбай еңбек етіп. Тренировкадан қалмай аянбай еңбек етіп. Қалмайсың ба тренировкадан? Бір қарағанда нәзік көрінетін әнелдің мұншалықты мықты болуы тегін емес. Бапкері Бақыт Жасықбаев
оны улдармен бәсекеге түсүрөт. Бурунду боксчу ушундай сынактарда абдан шыңдалып алган. Ал онун пайдасы кийин төзүмдүлүк менен кайсарлык сынга түшөтүн сайыстарда тиеди дейт бапкери. Бакыт Жазыкбаев Анелдин алегети зор экенине сенимде. Улдар мен коятын себебим улдар канча айткан мен кыздарга караганда олар бул улдун спорту болгондуктан олар кичине бийимирек келет да. Эгер улдарга улдардын жылдамдыгына, улдардын тактика техникасына үлгерип атса, ол кыздарды чүсүт этпейт. Эткенде кыздар оган жеңил болот. Улдар мен үйрөнгөн спортчу кыздар көбүнесе кыздарды жана кыздар негурулум аха олардын улдарга караганда физикалык тургуда, психологиялык тургуда функционалдык тургуда кыздар алсиздеп келет. Ал ул мен иштеп үйрөнгөн спортчу кыз ол кыздар менен чыкканда карсыластары менен бир баска жогору болот. Басында алар мен аяйтын, урмай, сокпай, жай гана корганыста жүрүп сүйтип. Энди одан кийин өзүн де ойлондум, эгер же ол азыр солай жалгаса беретин болсо мен эмне үйрөнөм? Мисалы, менин карсыластарым ол улдар сыяктуу мен ургузуп коюп турмайды го. Сосын агайыма акырындап айтып көрдүм, агай улдар мени урмайды деп. Сосын агайым улдарга урса берип урсатын болду, эмне кылып сендер истемейсиңдер, сендер оган көмөктөшүү керексиңдер деп. Содан кийин солай энди ал кезде энди бир аз бир ойлонуп калдым, бекер айттым ау деген. Себеби улдар менен кадимдей уже кыз деп карамай, катыраак соккулар келип сүйтүп жүрдү. Ал кезде кээде болотун бир катты сокку калып калам да, бирок да энди ошол жерде көрсөтүүгө уяласың го. Барып разделокага кирсең да жылап сап кайта чыгасың, сондай да окуялар болгон. Кыздар боксунда Баян Акбаеванын орны ерекше. Ала көлдүк бурумду спортчу улуттук курамынын бардык жаш эрекчеликтериндеги командаларында бак сынады. Ири-ири жарыштарда топ жарып, жеңимпаз атанган кездерде жок эмес. Баяндын алдындагы эндиги меже олимпиада оюндарынын жолдомасын ээлеп, эл намысын аброй менен коргоо. Сонун мен 2016 жылы өткөн Астанада чемпион мира Хальзева Валя деген бар. Мисалы, сол бәрimiz бәрі бәрі я жиналып, бәрimiz таласудамыз енді 69 қазақтың салмағы ғой. Бұрымды боксшының жеке бапкері Жангелді Ахметов, Баяннан бөлек Гаухар Ермекбай, Назым Төлеу секілді тағы бір қатар талантты боксшыларды тәрбиеледі. Айтуынша, Баянның 4 жылдықтағы басты бәсекеге баратын мүмкіндігі мол. Алда өтетін Токио олимпиадасына жолдама алу үшін бас бапкерде айтқан, осы жетістіктер, жеткен жетістіктерде бағаланады, осы жерден де қараймыз деп. Жасөспүрүмдөр мен жаштар арасында қазірде үздік өрендер бар. Олардың жігерін жанып, шеберлігін шыңдайтын бапкерлерінде жас буыны тер төгіп жатыр. Хабар барысында ел біріншілігін үш рет ұтқан Жанболат Қалымовты айтты. Сол чемпионды дайындауға атсалысқан жас маман Қуаныш Нұрмұханов. Қуаныштың өзі де жасөспүрүмдөр мен жаштар арасында жасындай жарқылдады. Ұлттық құрама қатарында ел намысын қорғап, Ети Азия сынды сайыста жүлде салды. Денсаулығы сыр берген соң ғана шаршалаңға шығуды тоқтатуына тура келген. Бірақ спорттан түбегейлі кеткен жоқ. Жаңа национальный сборныйда 5 жыл болдым. Сол 5 жыл ішінде біраз жаңағы жетістікке жеттім. Бірақ денсаулық өкінішке орай денсаулыққа байланысты спортты тастауға мәжбүр болдым. Бірақ Аллаға шүкір, аз спорттан кеткен жоқпын, бокста жаттықтырушы болып жүрмін. Өзімді құрама командада көрер едім, бірінші үштікте. Талдықорғандық бапкерлер қазіргідей карантин кезінде де ақырындап жаттығуларын өткізіп жүр екен. Айырмашылығы балалар енді далада таза ауада ғана шынығады. Жаттығатын орын ретінде Қараталдың жағалауын таңдапты. Мұның өз пайдалы тұстары да бар дейді мамандар. Карантин ыстық, оған жатуға да болмайды, оған формада болуымыз керек, форманы жоғалтпауымыз керек. Өйткені қазір енді бұл да бір уақыты келер тоқтар, бәрі ашылар, сол кезде біз дайын тұруымыз керек та. Жарыс бола қалса бара салып өнер көрсетуіміз керек, мектептің атын шығаруымыз керек, өтіп атсақ Қазақстанның атын шығаруымыз керек. Сондықтан да сондай жігіттер қазір өте талантты жігіттер көп бізде. Ыстық демей, карантин демей, суық демей еңбек етіп жатыр тер төгіп. Олар өз жерде құлшынып тұрған сияқты? Құлшынып тұр, құлшынып тұр балалар. Болашақ міне осылардан шығады. Әлем олимпиада чемпиондары.
Көңілді алаң басқан қазіргідей қиын шақтада ата-аналары балаларын боксқа қорықпай жібереді. Жеткіншектерінде құлшынысы зор. Жаттығудан қалмайтын сондай өреннің бірі Еркебұлан Қырғызбай, Талдықорған чемпионы. Мен деген өте көп жарыстарға бардым. Соларда жүлделі орындарды алдым. Мысалы, қалалық чемпионатта бірінші орын алдым. Облыстық жарыстарда финалист болдым, финалға шықтым. Тағы да зональный чемпионатқа бардым. Бірақ та ол кезде уже бағым сынап көрдім, бірақ та бірінші бойда ұттым да, екінші бойда ұтылып қалдым. Әр боксер сияқты өзімде мақсаттарым бар. Мысалы, олимпиаданы алып, әлем чемпионатын ұтып, сосын тағы да бүткіл профессионалдарға шығып, соның барлығын ұтқан соң мен деген кішкентай жеткіншектерге бапкер болғым келеді. Бұл комбинация үш соққыдан тұрады. Бір, екі, үш. Үшінші удар жаңағы қапталдан болады. Екеуі дзю, үшінші қаптал. Бұл бокста өте маңызды. Өйткені үш удардың екеуі тимесе де үшіншісі тиеді деген сияқты. Сондай. Тройка. Бір, екі, үш. Осыны шақыртым екеміз қазір қалай орындалатын көрсетеміз. Оп. Хорошо. Оп. Аяқта жүріп. Оп. Оп, оп, аха. Иә, бауырдан қайталаймыз. Оп. Хорошо. Жақсы. Бұл комбинациядан кейін атака шыққаннан кейін 1 2 3 бағыт жүгірген кезде тоқтатады бауырдан. Өте керемет соққылар. Оп, хорошо. Қарсы соққы. Бұл соққыдан кетіп егер қарсылас шабуға шығатын болса, қарама-қарсы ударға оң қолмен тосып алады. Міне осыны қазір комбинацияда көрсетеміз. Оп. Хорошо. Бос, аяқта қозғалды, қозғалды. Оп, хорошо. Нәтиже үшін ыстық сұлыққа қарамай еңбек ету керек дейді жетісулық боксшыларды баулайтын мамандар. Өзіміз көріп қайтқандай, олар үшін аптап ыстықта кедергі емес. Жағдай оңалып, спортзалдар ашылғанша өрендерді осылай таза ауада шыңдай береміз деп отыр.